Assalamu alaikum, hürmetli boksiyer kavim. Bugün sizlerle Gennadiy Golovkin келеш жекпе-жегинде Казакстанда өткөрүү мүмкүн деген кабарлар бар экенин баарыбыз билебиз. Головкиндин Казакстанда өткөн жагдайда ким менен чыгатыны барлыгыбыз үчүн үлкен сурак. Бирок Головкиндин өз отанында болсосам деп осунуш тастап аткан болушу да бар экен. Жана да Канело менен Биво арасындагы карымта кездешүү расмий түрдө өтпөйтүн болду. Жана Канело өзүнө жаңы карсыласты кабыл берди. Мынакей достор, кәсіпқой бокс жаңалықтары бүгүнчө осылай. Супер орта салмақтағы британиялық Джон Рейдер абсолютті чемпион үшін, яғни атағы үшін Сауль Канело Альварестен жеңілгеніне еш өкінбейді. 6 мамыр күні Мексикада өткен жекпе-жекте ол Канелоға төрешілердің шешімі бойынша есе жіберген болатын. Оның сөзі бойынша: "Мен жеңе алмадым, бірақ өзімді жеңімпаз сезінемін. Менің акцияларым өсті. Енді ешқайда асықпау керек. Канело белбеулерді мықтап ұстап отыр. Енді ол титулдар үшін айқасуға мүмкіндіктерінің де аз екенін білемін. Тіпті мүмкіндік болмайтын да шығар. 35 жасқа келдім. Тағы 1-2 айқас өткізгім келеді. Әрине, үлкен айқастар" деген екен. Райдер нақты кіммен жұдырықтасқысы келетінін біледі. Тіпті жекпе-жек қайда өтетіні маңызды емес екен. Алдағы 3 айқасқа қарсылас таңдауға рұқсат берсе, Геннадий Головкин, Калеб Плант және Дэвид Бенавидес дер едім деген екен. Головкиннің жоспары қандай екенін білмеймін. Егер ол рингке шыққысы келсе, мен онымен Ұлыбритания, Мексика, керек болса, Қазақстанда да жұдырықтасуға дайынмын деген екен. Соған қарағанда, Геннадий Головкин егер де Қазақстанда жекпе-жек өткізген жағдайда қарсыласының есімі бізге белгілі болып отырғандай. Жарайды, оның артын түйік. Ал 76 келідегі абсолютін чемпион Сауль Альварес Димитрий Биволмен 42 айында қарымта жекпе-жек өткізу керек болатын жоспар бойынша. Бірақ Димитрий Биволдың менеджері Вадим Корниловтың айтуынша, бұл қарымта кездесудің өтетініне үлкен күмәнмен қарайтынын айтады. Себебі менеджердің ойынша, Канелоның командасы және боксшының өзі бұл қарымта кездесуді қатты қаламайтындарын байқадым. Олар біледі, алғашқы кездесуде бір жақты деңгейде өткен кездесуде Биволдың сенімді жеңіске жетіп, ешқандай да Канелоның мүмкіндігі болмағанын. Мысалға алатын болсақ, сіздер бір кездері естідіңіздер ме, немесе көрдіңіздер ме, жеңіліп қалған боксшы дәл сол условияны талап еткенін. Ол не үшін? Өзі абсолютті чемпион болғандықтан 76 келі салмақ дәрежесінде шаршылаңға көтерілгісі келмейді. Сондықтан мен сенімді түрде айта аламын, Канело үшін қарымта жекпе-жек қатты керек емес. Олар қарымта жекпе-жекке шыққысы келетіндей іс-әрекеттер жасап, солай көрінгенмен шын мәнінде олар қарымта кездесуді Биволмен қаламайды. Осыған дейін де олар басқа жекпе-жектерді таңдап кеткен болатын. Мысалға, Геннадий Головкинмен 3-ші жекпе-жек, одан кейін ешкімге керек емес Джон Райдермен өткен жекпе-жегі. Ал бүгінгі күнде де, яғни Канелоның келесі қарсыласы америкалық Порто-Рико ұлтының боксшысы Эдгар Берланга болуы мүмкін. Берлангаға келетін болсақ, бүгінгі күнде WBC тұжырым бойынша 10-ші орындағы боксшы, IBF-те 3-ші орында, ал 5-ші орында WBO тұжырым бойынша. Сондықтан да Берланга нағыз Канело өзі жақсы көретін жеңіл жекпе-жектердің бірі деген екен Дмитрий Биволдың менеджері Вадим Корнилов. Ал Елорда клубына келетін болсақ, Астана қаласында бұл турнир Еуропадағы Странжа клубын өздеріңіз білесіздер. Бүкіл әлем кіші әлем чемпионаты ретінде қабылдайды. Ал Елорда клубы де менің өзімнің ойым бойынша кіші әлем чемпионаты ретінде өтетіні анық. Себебі Азия ойындарының алдында Елорда клубынан басқа жарыс жоқ. Сондықтан да кіл мықтылардың барлығы осы турнирде бас қосатыны сөзсіз. Біз үшін қызық болып тұрғаны, әрине бүгінгі күнде ресми ақпарат жоқ, бірақ 51 келі салмақ, яғни олимпиадада 52 келі салмақ дәрежесінде ел намысын кім қорғайды? Мүмкін осы Елорда клубында бұл салмақтың тағдыры шешілуі әбден мүмкін. Себебі конкуренция бұл салмақта Қазақстанда өте жоғары. 48 келі салмақ дәрежесінде кеше ғана Ташкентте әлем чемпионы атанған 19 жасар Санжар болса, екіншісі өз салмағының лидері Сәкен Бибосынов. Сәкен де осы 51 келі салмақ дәрежесінде 2021 жылғы әлем чемпионы және де 19 жылғы әлем чемпионатының қола жүлдегері, ал 21 жылғы Токио олимпиадасының қола жүлдегері атанған болады. Сондықтан қызық осы салмақта. Одан бөлек 54 келі салмақ дәрежесінде әлем чемпионы Сабырхан Махмұт та 57 келі салмақ дәрежесінде өзінің бағын сынап олимпиада ойындарына қатысу жолында әрекет ететіні сөзсіз. Сондықтан да Серік Теміржанов пен Махмұт Сабырханның арасындағы да текетірестікте өте қызық болады. Басқа салмақтарға келетін болсақ, 63 келі салмақ дәрежесінде де ел намысын қорғайтын боксшы осы Елорда клубында анықталады екен. Аздаған уақыттардан кейін Қазақстан бокс федерациясының ресми парақшасында
Бул турнирге катысты расмий акпараттар пайда болот деген ойдамыз. Бирок бүкүл казак боксунун жанкүйөрлөрү бул Элорда клубун аса күтүп отканы сөзсүз. Эндиши агайындар, казак бокс жасасын, рухту булайык.